Бүкіл адамзат мойындаған шығыстан ғылама ойшылы Әбу Насыр әл-Фарабидің ғылымы күшті елдің болашағы кемел деген қанатты сөзі мұндаған жыл бұрын айтылса да өзектілігі әр ғасырда жойылған емес. Қазіргі жаһандану заманында да ғылымның дамуы әр мемлекеттің рухани және экономикалық күш қуатының еселенуін қамдамасыз ететін маңызды фактор. Ғылым білімнің жоғары сатысы. Бұлар бір-бірімен астасып, тұстасып жатқан бірегей сала. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың сайлау алды бағдарламасында ғылым елдің бәсекеге қабілетті болуына мүмкіндік беретін өндірістің жаңа технологияларына бағытталатыны айтылды. Өндірісті құр дамытпай, оны инновацияға бағыттау бұл бүгінгі күн талабы. Ғылым өз-өзін қаржыландыра отырып, ғылыми жаңалықтар ашумен қатар, оны өндіріске енгізіп, халықтың әл-ауқатын арттырудағы басты тұс импортты алмастырып, нарықтағы сұранысқа ие тауар мен өнім шығаруға бейім болуға тиіс. Осы бағытта аймағымызда қандай жұмыстар жүргізілуде? Дамытудың қандай жолы бар? Жергілікті өндіріске жергілікті ғылымның үлесі. Осы мәселелерге орай жергілікті ғалымдар пікірін білгенде жөн көрдік. Қазіргі таңда осы елімізде жас ғалымдар деген сияқты көптеген осы ғылыми, яғни ғылым жолы өте көп дамуда, даму үстінде деп атасақ та болады. Көптеген жас ғалымдарға немесе гранттық қаржыландыру деген сияқты көптеген ғалымдарға бізде мүмкіндіктер өте көп болып жатыр. Әрине ол біздің еліміздің басшысының қолдауының арқасында жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта осы ғылым тағы да дами берсе, ол еліміз көптеген жетістіктерге жетеді деген ойдамын. Еліміздің басшысының елдің, яғни сөзінде елдің дамуының кілті бұл ғылым деп аталады. Ғылым деп айтқан. Сол себепті осы жас ғалымдар болсын, ғалымдар болсын, осылардың арқасында біздің еліміз ғылым жағынан дамуына өте көп септігін тигізеді деген ойдамын. Әлемдегі экономикалық тұрғыда дамыған елдердің артықшылығы білім, ғылым және жаңа технологиялар. Елімізде ғылым дамудың жаңа деңгейіне түбегейлі шығуы қажет. Себебі ғылымы жоқ елдің болашағы бұлыңғыр. Тахмина Тәліпжан, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.